Сәлем достар, сіздерге бүгін Advego деген сайтты ұсынатын боламын. Бұл сайтта да ақша табуға болады. Бүгін өзім жақында ғана көрдім, сондықтан сіздерге сразу түсіргелі жатырмын. Міне мына жақта регистрация жасайсыздар, как обычно. Өзіңіздің социальный сетіңізді немесе поштамен тіркелуге болады. Егер поштаны тіркесеңіз, сізге спамға сообщение келеді, сол подтвердить етесіздер. Міне уже мен аккаунтыма кірдім, money.kz01 деген. Және де жоғарысында поиск задач басасыздар жұмыс істеуге. Және мына жақта заданиялар шығып тұрады. Заданияларды өзіңіз таңдасаңыз болады. Мыналар кішкене біртүрлі, түсінбейсің. Мына шетке тип работы деген басасыздар да. Мысалы, оңайы лайки деген бар. Өзіңіз таңдайсыз, мысалы, репост жасаған қайсысы оңай. Мысалы, искать деп басасыздар, не астында іздеу. Сосын мінекей Google Play'дағы, Instagram'дағы заттарға лайк басып, жаңа адамдардың, заказчиктердің. Сосын соны скриншот жасап, соны дәлелдейсіздер. Мінекей өзі бәрі түсініп тұрады, жазылып тұрады, қалай істеу керек, зат істеу керек. Міне мына жақта Кинопоиск деген сайтқа сериалға оценка берің дейді, оңай. Үйде жатып алып тек отырып істейтін жұмыс қой, оп оңай. Және ақша шығаруға келетін болсақ, как обычно, веб-мани солар, бірақ бізге тек қана Kiwi кошелек нормально. Және картаға шығарсақ та болады ақшаны. Өзіңіздің кәсіби ортаңызға шығару деген сияқты. 20 мың рубль максимум. Және картаны ұстақ, мысалы, Қазақстанға шығарылады деп тұр. Көрдіңіздер ғой, Қазақстанға шығарылады. Бірақ басты проблема ақша табу болу керек бірінші. Сол. Және партнерская программа ол. Мысалы, досыңызды шақырсаңыз, оның тапқан ақшасының 25%-ін табасыз. Сізге береді. Скидка жасайды. Так, достар, мынау ClickScanner деген сайт. Сіздерге де ана кезде түсірген болатын видеоларым қарасаңыздар. Және бүгін қайтадан түсіргім келіп тұр. Бұл сайтта поштаға келген сообщениені оқығаның үшін ақша табасыздар. Мінекей уже 10-нан аса доллар төленген адамдарға өте безопасный, яғни сенімді 100% төлейтін сайт. Өзім сенем. Және как обычно регистрация жасайсыздар. Регистрацияда обязательно gmail.com мен Gmail ма, Gmail ма, в общем, сонымен жасайсыздар. Mail.ru болмайды, им обязательно Google'дың аккаунты болу керек. Так, міне мен өз аккаунтыма кірдім. Және де кірген кезде міне уже 0,3 комиссия, өзім 0,2 тапқанмын. Және ақша шығарғыңыз келсе withdraw дегенді басасыздар. Payeer кошелекқа шығарамыз. Сол выгодно, басқа кошелек не в тему. Және неше шығарғымыз келеді жазады. Менде планшетіме шығарылмай қалды. Ана кезде, ана жолы ноутбуктан шығарған болатын. Телеграм каналға шығарғанымды, қалай шығарғанымды, қалай келгенін, Payeer кошелекқа келді ма, соны жазып жіберемін. Так что Телеграм каналға тіркелеміз. With